бірақ қазір өзінің өзінде мысалы кездің ары сіздердің араларыңызда мысалға орталық телевидение көрсетіп жатыр ғой, орыста әбінем қыздары жігіттері қазақша сөйлеп жатыр. Тіпті кейбір америкалық пенен жаңағы нелер африканың елдері біздің қазақша домбырады тартып жатыр, міне сондықтан оған қызығушылық бар. Ал бірақ соны ары қарай біз алып кетуіміз керек. Ал бірақ тек қана күштеп осы екі үш жылдың ішінде нету керек, қазақша жалпы көшу керек деген мысалы ол кейде артық па деп ойлаймын. Өйткені оның барлығы да кейбір жаңағыдай қисынсыз жағдайға әкеліп соғуы мүмкін. Қашанда да біз өзіміз қалыпты байыпты болуымыз керек тіл мәселесінде де. Ал енді мысалға үш тілдік деп жатыр, оның бүкіл барлығы да дұрыс мысалға. Өйткені жаңағы техника тіл мынау кешенді мақаласында үш тілділікті, оның ішінде ағылшын тілін үйрену, орыс тілін жаңағыдай, оны біз қазір осы тұрғанда ұлтаралық қатынас тілі деп жатырмыз. Одан біз ешқашан кем болып қалмаймыз мысалға. Мен өзімді мысалы екі тілді білемін деп есептеймін, енді керемет білмегенмін орыс тілінде. Ал бірақ мен мысалға жаңағыдай орыстың жаңағы нелерін оқығаннан кейін мысалы кругозорын жаңағы өзінің кеңейеді мысалға. Енді осыдан кейін мысалы тағы мынау президенттің мақаласында айтып жатыр, елбасының латын әліпбиіне көшу деп жатыр. Міне сондықтан біз осыған жастарды осы бастан бастап дәйі балаларды тәрбиелеуіміз керек. Сонда ғана біздің тіліміз ары қарай дами береді деп ойлаймын. Аллаға шүкір, тыныш заманда бейбіт елде өмір сүріп жатырмыз. Алайда орын алып жатқан олқылықтарға көз жұмып қарай алмаймыз. Мысалы кей азаматтарымыздың жатағын жетегінде кету жағдайы орын алып жатыр. Осыған не айтар едіңіз? Мен енді өзім діндар адам емеспін, бірақ имандылық пен жаңа тазалықты өзім жақсы көремін. Сондықтан менің ойым жүрегімізде жаңағыдай бізде өзімізге, досымызға, туған туысымызға, бауырымызға, бөтен адамға, жетім жесірге, жарлы жақыбайға, тіпті бүкіл адамзат баласына деген жаңағыдай ілтипат болса, бүкіл достық сезіммен қарасақ, оларға деген жаңа бауырмашылдық болса, көмектескіміз келіп тұрса, солардың бір қол ұшымызды қысылып жатқан кезде қол ұшымызды беріп отырса, мен осының барлығын имандылық деп айтар едім. Қазіргі таңда біздің жаңағы еліміз, халқымыз, біздің қазақ халқымыз қанапи масхат дейді ғой, осы ағымды ұстанамыз. Ал бірақ соңғы кезде мынау өз жат ағымдарға еткен жастар мысалы арамызда баршылық, шынында да олар дұрыс радикалды ағымды ұстай ма, мүмкін көрісі солай болып жатқаннан кейін ол да солай киінгісі келе ме, мүмкін запретный плод сладок дейтін орыстың мақалы бар, сондықтан соған еріп өздері жетіп жатыр ма, оның ішінде қандай ұстаным мысалға біле қоймаймыз. Бірақ жаңағыдай мен оларға мысалы өзімді жат ағымдарға адамға ішім біртүрлі қарным ашады, жаңағы ішім біртүрлі мұздап отырады соларды көрген кезімде. Былтырлар болған Ақтөбеде болған жағдайды, Алматыда болған жаңағы нені болған жағдайды адам өліміне соқтырып бүкіл адамдың жаңағы өмірін қиып тұр. Ол мысалға біздің мұсылман баласына жатпайтын жер ғой. Ең басты өмір қымбат адамға. Иә, ал бірақ сол өмірдің бірнеше адамдардың өмірін қырып, жазықсыз адамдарды жазылап, тектен текке жаңағыдай оқ атып қиып жүрудің өзі ол біздің жаңағы немізге жатпайды, жаңағыдай өз мұсылмандығымызға, қай дінге де жатпайды ол. Міне сондықтан біз осы оларды әрқашанда олардан аулақ болуымыз керек. Оның аулақ болу үшін жаңағыдай мына дін қызметкерлері бар, жаңағыдай заң орындары бар, тіпті бір өзіміз бар, әрқашанда жүрген жерімізде осы жастарға жаңағы дұрыс жолмен жүруді, дұрыс ағымға жаңағыдай бейімделуді үйретуіміз керек. Соларды тәрбиелеуіміз керек. Діни сауаттылығын көздерін ашу керек. Ең басы бір ұшқын пайда болған кезде сонымен күресе білу керек. Қалай біз басып тастаймыз деп, қалай соны жаңағыдай дұрыс жолға бұрамыз деп, оның бүкіл барлығы да жаңағыдай кішкентай кезінен отбасынан басталады деп есептеймін. Қалада мынау дін қызметкерлері, ішкі саясат бөлімі олармен жұмыстар жүргізіп жатыр, бірақ әрбір адам біз осы неге әрқашанда сергек болуымыз керек. Қоспай Ғуанұлы, бүгінгі әдемі әңгімеміздің 90 ауыз сөздің тобықтай түйін шығарсақ, жалпы қазақ елінің қай кезде не жасағанда рухани дүниесі жаңғырмақ? Бүгінгі көтеріп жатқан мәселеміз өте өзекті мәселе. Бұл дінаралық қатынас, этносаралық қатынас деген бүгінгі таңда көкейтесті мәселелердің бірі. Көңілімізде әрқашан тұруымыз керек. Өйткені мысалы достық пен бірліктің арқасында, бір бірімізге деген жаңағы қластың арқасында, бір бірімізге ілтипаттың арқасында, бір бірімізге деген жаңағыдай мынандай достық сезімнің арқасында ғана біз еліміздің экономикасын, әлеуетін ғана тек қана шығанда сол кезде жақсарта аламыз. Елбасымыз айтқан жаңағы өзіміз армандаған мәңгілік елді сонда біз ғана құра аламыз. Сондықтан мен өзім ойлаймын, осы біздің халқымыздың жаңағы
Қазақстанда тұрып жатқан барлық қазақстандардың барлығының жаңағы көңіл күйі жақсы болса, әлеуеті жақсы болса, бүкіл өздерінің жаңағы экономикасы, үйіндегі отбасындағы жағдайының бүкіл жақсы болса, жастардың жаңағы оқуы болса, олардың жаңағыдай ертеңгіге деген, болашаққа деген көзқарасы дұрыс болса, үлкендердің ертеңгі күні бүгінгіден де жақсы болса, сонда ғана біздің еліміз тұрақты болады. Міне, сондықтан этносаралық, жаңағы дінаралық қарым-қатынас біздің бүгінгі күннің өзекті мәселелерінің бірі. Сондықтан осы мәселелерді ары қарай ұмытпауымыз керек, әрқашан да біз ойымызды, жадымызды сақтап отыру керек деп ойлаймын. Құрметті Қонысбай Ағуанұлы, біздің бүгін сұрақтарымызға жауап беріп, келелі ойыңызбен бөліскеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Қадірмен телекөрермендер, осымен сұхбат бағдарламасы өз мәресіне жетті. Эфирде амандықпен жүздескенше.